Шаһарда соңғы 3 жылдың ішінде еңкіш тартқан 1000-нан астам баспана сүрілген. Олардың орнында көп қабатты үйлер мен әлеуметтік маңызы бар нысандар бой көтеруде. Биылдың өзінде қала тұрғындарының игілігіне 3000 пәтер берілмек. Ал 2021-де бұл көрсеткіш одан әрі артады деп жоспарланып отыр. Бұл туралы қалалық мәслихат депутаттығынан Нұр Отан партиясы атынан үміткер, Основание құрылыс компаниясының директоры Сергей Тимофеев Zoom платформасы арқылы сайлаушыларға баян етті. Основная задача нашей партии. Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасының ең басты міндеттерінің бірі халықтың әл-ауқатын жақсарту. Бұл құжатта адамдарды тұрғын үймен қамтамасыз ету көрсетілген. Ал өңірімізде аталған бағытта ауқымды жұмыс атқарылып жатыр деп сеніммен айта аламын. Қаламыз соңғы бірнеше жылдың ішінде адам танымастай өзгерді. Ал Қызылжарды адам танымаса етіп өзгерткен жас өркен береке ықшам аудандары. Соңғы жылдары мұнда ауқымды құрылыс жұмыстары жүргізілді. Көп ұзамай қапай да құлпырмақ. Сергей Тимофеев алдағы уақытта аталған ауданда күрделі өзгерістер орын алады дейді. Я считаю, что это один. Қапай, менің ойымша қаладағы үздік аудандардың бірі болуы тиіс. Себебі ықшам аудан шаһардың орталығына жақын орналасқан. Сондықтан ол гүлденуі міндетті. Бүгінде күрделі өзгерістер бойынша жобалық сметалық құжаттама дайындалуда. Жоспар бойынша келесі жылы Қапайда қызу құрылыс жұмыстары бастау алмақ. Онлайн форматта ұйымдастырылған тілдесуде қалалық мәслихат депутаттығынан Нұр Отан партиясы атынан тағы бір үміткер Павел Булаев та сөз алып, алдағы жоспарлармен бөлісті. Көшбасшы партияның сайлауалды бағдарламасы құрылды. Оның ішінде аса маңызды жобалар бар. Мысалы, 2021-2025 жылдарға арналған жоспарда Петропавлдағы су құбырларын жаңартуға қарастырылған. Жұмыс шаһардың 20-дан астам көшесінде жүргізілмек. Жалпы 20 шақырым желі жаңасын алмастырылады. Сөз соңында айта кетейік, биыл Петропавлда 10 шақырымнан астам су құбыры жөнделіп жаңартылған.